Өзгеде жаңалықтар жөнінде Өскеменге танымал қазақстандық жазушы Жан Ақжанов келді. Автор шығармашылығының ерекшелігі сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес тақырыбында қалам тербеуі. Қаламгердің осы бағытта жазылған бірқатар туындылары отандық әдебиет сүйер қауымға жақсы таныс. Жазушы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және рухани жаңғыру бағдарламасын қолдау мақсатында облыстық мемлекеттік кірістер комитетінің қызметкерлерімен кездесу өткізді. Қаламгер 5 жылдан бері жемқорлыққа қарсы күрес тақырыбында кітап жазумен айналысады. Оның шығармаларында әлеуметтік бағыт, әр азаматтың басынан өтетін өмірлік жағдайлар терең қозғалған. Бүгінде ол «Сладкий дождь», «Солнце улыбнется тебе», «Путь врача», «Степь и судьба» сияқты бір қатар кітаптардың авторы. Жазушының айтуынша, жемқорлыққа қарсы мәдениетті әдебиет арқылы қалыптастырудың маңызы жоғары. Вопрос, скажем так, актуальный. Бізде шенеунік мемлекеттік қызметші қандай да бір жаман адам, жемқор деген ой қалыптасып қалған. Менің міндетім шенеунік пен мемлекеттік қызметшінің жағымды бейнесін қалыптастыру. Заман талабына сай тез өзгеріп жатқан біздің қазіргі өмірімізге қарай мемлекеттік қызметшіні лайықты бейімдеу мен трансформациялау талап етіледі. Өйткені олар мемлекеттің бет бейнесі. Олар әдебиетті көп оқуы тиіс. Бүгін біз оларға шағын кітап қорын жинақтау жайлы айттық. Сондықтан да мен кітаптарымда салық төлеушілер, қаржы министрлігі, олардың ішкі өмірі туралы жазам. Сонымен қатар қызметкерлер жемқорлыққа қарсы іс-қимыл саласында көркем шығармалардың жетіспеушілігін атап, жазушыға парасаттылық, еңбекқорлық, адалдық пен әділдік сынды әдептілік қасиеттері мен адамгершілік құндылықтарын насихаттауға қосып жатқан үлесі үшін алғыстарын білдірді. Кездесу барысында жиналған қауым жазушының шығармашылығымен жақын танысып, сыбайлас жемқорлыққа байланысты сауалдарын қойды. Сегодняшняя тема была очень актуальна на сегодняшний день. Кездесудің негізгі тақырыбы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және оған қарсы заңнаманы қолданудың тиімділігін арттыру. Мемлекеттік қызметші мемлекет тарапынан өзіне жүктелген міндеттерді орындап қана қоймай, қоғамдағы қарапайым халықпен тікелей қарым-қатынаста болуы тиіс. Осы мәселелер қамтылған бұл кездесу жақсы өтті деп есептеймін. Оның шығармаларында мемлекеттік қызметшілердің күнделікті өмірі, әдеттегі болмысы, сонымен қатар қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру керектігі шынайы бейнеленген. Жазушы әдеби құралдар мен фильмдер арқылы да мемлекеттік қызметкерлер арасында сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға болатынын атап өтті. Мирас Мұрғалиев, Руслан Тақсанов, Алтай ақпарат.